Видео басталмай тұрып, менің ВК группама неге тіркелмеске? Короче, осы жақта канал туралы новостьлар шығып тұрады. Вот, сіздер білдіңіздер ме, то что мен пока что Ассасинді түсірмейтінімді? Сілтемесі төменде болады, тіркеліп кетіңіздер. Ал видеоға көшейік. А? Мынау не? Ау, бұл кирка. Сен оны тастар жинауға қолдана аласың. Бірақ сәті түссе, алмаздар. Бірақ абай бол, ешқашан астына. Стив? Стив! Стив, тоқта! Сен Майнкрафттың бірінші ережесін ұмытып кеттің. Солай ма? Қандай ереже ол? Ешқашан астына қазба. Ойбай! Оу, жоқ, тек тағы да емес. А, қазір Алекс өзінше болып, саған айттым ғой деп тұрады, қазір қараңдар. Айттым ғой. Иә, сен күштісің. Видео ұнаса, лайк басыңыздар және де Марионың арнасына тіркеліп кетіңіздер, сілтемесі төменде болады. Егер де менің арнама тіркелмесеңіздер, тоже тіркеле салыңыздар болады. И еще, әрине, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Көргендеріңізге рахмет. Дәс дәс.